Бұл жыл сайын үзбестен өткізіліп тұратын жоғарғы маңызға ие қоғамдық тәрбие жұмыстарының бірі. Мектеп жасындағы балалар мен жасөспірімдер әсіресе көлік қозғалысының қайнаған ортасы қаладағы оқушылар жолда жүру ережесін білуге міндетті. Ал танымдық тәжірибелік білім мен тәрбие беруді біздің елде жол полициясы мен білім жүйесі бірігіп қолға алған. Облыстық жол қозғалысының жас инспекторы 2013 слеті жол полициясы басқармасының ауласында өтті. Барлығы 11 топ, қаладан 2 мектеп атсалысып жатыр, қалғандары аудандардан келді. Біздің мектебімізде жас қыран тобы, жас жыл инспекторларының клубы бар, біз солармен төменгі кластармен жұмыс жасаймыз. Бұл кішкентай балаларды жол ережесін білуге насихаттауға. Және де жол ережесін біліп, оларды кеңінен білуге, өздерінің орындарын білуге. Бүгін біз таныстыру көрсеміз, және де өзіміздің ұранымызды айтып, парадта жүретін боламыз. Әр команда 12 мен 14 жас аралығындағы 10 оқушыдан қалған. Құрамында топ башысы, жарақат алғанда көмек көрсетін санитар, жол қозғалысын реттеуші, жас тілші, санаткер, велосипедшілер бар. Майор Мырза, Шұбар құдық номер 2 орта мектебінің алаш тобы бүгінгі байқауға сапқа тұрғызылды. Рапорт беруші Увайсова Асылай, рапорт берілді. Еркін тұр. Бұл деген болашаққа жол ережесін болмақты, оның детский травматизм болмақты үшін сол балдардың идеология жағында воспитание көрсетіп жатыр. Сол себептен міне бүгінгі райондар бүгін өзінің білімін де строевой подготовка сапқа тұруын да көрсетеді. Былтыр облыстық байқауда Әйтекебе ауданынан келген мектеп озып шығып республикалық сайыста 4-ші орын алған. Биылғы жеңімпаз команда облыстық білім басқармасының әзірлеген мақтау қағазымен бағалы сыйлығымен марапатталып, шілдеде Шортанды қаласындағы Балдәурен сауықтыру орталығында өтетін республикалық кезеңге жолдама алады. Айман Болатқызы, Марат Ақажанов, Тәулік.